Барма, қадырлы көрермен. Бүгін біздің студиямыздың қонағы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің егері, Абай атындағы Қазақ ұлттық академиялық опера және балет театрының әншісі Гүлзат Дәуірбаева. Гүлзат ханым, қош келдіңіз біздің студиямызға. Сіз 15 000 көрерменнің алдында ән айтқан керемет әншінің бірісіз. Жалпы өнерге келуіңізге не себеп? 15 000 көрермені бар зал, бұл амфитеатр. Түркия елінің Анталия қаласындағы Аспендос деген ашық театр. Сол театрда мен 6 рет өнер көрсеттім. Ол енді әр әншінің маңдайына біте бермейтін бақыт. Осы мен өзімді бақыттым деп санаймын, себебі ол үлкен сахнада кәдімгі мынау дүниежүзілік үлкен керемет опералар, Аида операсындағы Аиданы, Медея деген операдағы Медеяны, Турандот операсындағы Турандотты шырқағам солай, Тоска операсындағы Флория Тосканы, сонда ең басты рольдерді орындағам. Енді өнер жолы өзіңізде қалай басталды? Қысқаша айтып өтсеңіз. Өзім кішкентайымнан ес білгелі тыңдап өскенім, нағашы әжемнің әкемнің орындауындағы әндер, әкемнің әпкелері бар, сол кісілердің кәдімгі шырқаған әндерін естіп өскем енді. Өзім ес білгелі ән айтам, енді оны мен айтайын, осы айтпасам тұрамайым деген нәрсе емес, ол айту керек енді. Айтқым келеді, соны айта берген қойды. Бала кезіңізден бойыңызға дарыған қасиетті арғарай өмір жолы осылай алып келіп, дамытуға мүмкіндік туды дейсіз ғой. Енді мына Ла Скала театрына алғашқылардың бірі болып шақыру алдыңыз. Ол да әргімге бұйыра бермейтін бақыт. Енді осы театр туралы, со жерде көрсеткен өнеріңіз туралы айтып өтсеңіз. Концертпен бардық біз. Алматыдан әншілер сол кезде жаңағы енді шетелдің бәрінің жұмыс жасайтын агент дегендер болады сол жерде. Сол кісілердің шақыруымен маған сондай ұсыныс болды концерттен кейін. Мен ол кезде бөпем кішкентай, бір жаста ғана. Бірінші өзім гастролім барған Италияға. Сол жерде 12 концерт бердік сол жақта. Қаласыз ба деген ұсыныс келгенде шошып кетпеймін бе? Мен соны бұрын, бұл неге мен шетелге шақырғанда қалмадым? Қорқақтадым ба, не үшін олай болды деп ойлайтын. Жасым келе, енді өзіме сұрақтар қоям ғой, ұсыныстар болды көп. Солай неге карьерам жасамадым Европада деп беретін жауабым, мен патриот екем. Соның ішінде мен Алматымды сүйеді екем. Енді өзіңіздің бой тұмарыңызға айналған қандай операны, қандай партияны айта аласыз? Жаңағы Тоска, Аида, Медея орындауға өте оңай соқпайтын, сіздің алдыңызда талай майталман әншілер орындап кеткен, солистер бар, аты шулы, әлімге әйгілі. Сондай партияның бұйырғаны ол да үлкен бір бақыт деп есептеймін. Ал енді бүгінгі күні соның ішінде ең бір сүйіп айтатын өзіңіздің жүрегіңізге жақын партияның бірі қайсы? Оның үстіне Томиристі де ойнадыңыз ғой? Иә. Томиристі де орындадым. Әр партияның өзі мысалы рөлдің, ол кәдімгі өзіңнің ішіңнен шыққан бала сияқты ғой. Оны бөле жарып, мен мынаны жақсы көремін, мынаны жақсы көремін деп айта алмаймын. Бәрін жақсы көремін. Бірақ орындаған бірінші партиям театрға келгендегі ол Мадам Баттерфляй, Чо-Чосан операсы. Мен сол операны өте көп орындадым. Басқа бір әнші орындап жатса театрда, сондай қызғанышпен қарайтын. Неге он менікі ол қалай айтып жатыр? Мен айтқандай айта алмайды ғой олар деп. Енді бұл өнерге деген жаңағы сүйіспеншілік, партияға мысалы Чиосанның образына деген ғашықтық қой деп ойлаймын. Өзімнің кәдімгі алғаш перзентім сияқты. Қазағым айтады ғой, келіннің бетін кім ашса сол ыстық дегендей. Партияны жаттау бір бөлек. Музыкалық тұрғыдан сауаттылық бір бөлек. Шет тілдерінде білу керек қой. Енді операның көбі итальян тілінде айтылады, неміс тілінде, француз тілінде, орыс тілінде болса да. Ал өзіңіз армандаған роліңіздің бірі қандай? Сіз осы тілдердің барлығын жетік меңгердіңіз бе? Рольдерді қалай жаттауға тура келеді? Қанша уақыт кетеді?
Енді ол адамдың кішкене еңбекқорлығына, өзінің жаңағы ынтасына қарай. Мысаға мен бір айда бір опера жаттаймын. Негізі берілетін уақыт 2 ай бір операны жаттау үшін. Енді итальян тілін білеміз, біз әншілер түгел өзіміз оқимыз. Енді ол шетелге барғандағы қойылым болса, мысалға, ол жерде міндетті түрде ағылшынша, ортақ тіл ағылшынша. Сол керемет жетік білем демесем де, өзім түсінетіндей режиссердің жаңағы тапсырмасын орындау үшін де әжептеуір білу керек. Түсінікті. Оңтүстіктің қызы екеніңізді мен өмір баяныңыздан білемін. Жалпы осы операға алғаш барғаныңызда ауыл аймақ, ағайын туысқан, ата-анаңыз соны түсінді ме, жоқ па? Жоқ әлде керісінше филармонияның әншісі болмайсың ба деген ойлар да болды ма екен? Мен өз мектепті өте жақсы бітірдім. Енді өз анамның арманы негізі мен дәрігер болсын деп армандаған еді. Анам дәрігер еді. Бірақ әкемнің арманын орындадым мен. Әкем өзі керемет ән айтатын, сонда жұмсақ баритон дауысы болатын. Мектеп бітіргенде қолынан түсіріп неге алып барды жаңағы конкурсқа тыңдайтын. Сол Шымкент қаласында конкурс болып, сол жақтан Алматыға жіберді ғой бізді. Сол Алматыға келгеннен кейін ән айтыңдар, бәрімізді тыңдады мынау Құрманғазының ескі бұрынғы ғимараты. Сосын не айтасың, не айтасың деп әйтеуір жаңа айтатын. Әртүрлі әртүрлі дауыспен ән айтып бердім, жаңағы Зекинаның анау бір ән айттым, бір қалғанын айтқан шығармын, сол кісінің дауысына салып. Енді тағы не айтыласың десе, бұлбұлды айтып бермеймін ба? Сөйтіп мен екі дауысым бар деп елді күлдіргенім бар. Сонда жаңағы комиссияда отырған кісі, үлкен кісі, сен мені күтіп тұр, қазір мен сені консерваторияға алып барамын деді. Сөйтіп әйтеуір айналып жүріп, өзі маған бұйырған осы консерваторияға түсу керек екен ғой, сосын неше жыл дан кейін барып консерваторияға түсіп оқыдым ғой. Ауылдағылар әңгіме айтайын. Иә, сол жаңағы менің нағашыларым керемет ән айтатын, кәдімгі суырып салма ақын дауыстары деген осы ауылдан аналығы жететін. Иә, сол Гүлзат әншілікке түсіп пе деп шешем айтса, құдай ау, әншілікті де оқиын ба деп күлгені бар мына кісінің. Мен кәдімгідей намыс танып оқып жатқан енді оқуым ғой енді деп кейін енді кәдімгі болса әнші болып әйтеуір театрда істеп жатқанға риза болып ол кісілер түсінді ғой. Дегенмен бүгінгі күні қазақ өнерінде опера мен балетті егер де алатын болсақ, әрине ол өнердің биік шыңы десек, дегенмен қазаққа қаншалықты сіңіп үлгеріп жатыр. Опера деген сөздің өзі ауыр жұмыс деп өзі аударылады. Біздің жарнамамыз кішкене кенжелеу. Оның үстіне енді бұл элитарлық өнер дейді ғой негізі. Оның елдің бәрі түсінуі, түсінбедің деп ренжу қате оғым. Оны түсінетін тыңдарманы бар. Оны елдің бәрі сіздер түсінуіңіз керек осы деген ол мүмкін нәрсе емес. Бірақ мынау көрерменнің талғамын қалыптастыру деген түсінікте жоқ емес қой. Осы орайда өзіңіз айтып атқандай, жарнама кемшіндеу болып жата ма? Әрине, бір жағынан театрда қаражатын табу керек, әудемейтін қазақ жоқ демекші. Жастарды жалпы осы өнерге қалай тартсақ, қалай олардың талғамын қалыптастырсақ болады деп ойлайсыз? Мен есімдем осы театрда істеп жүрген кезімде балаларға арналған спектакльдер болатын. Интернеттің дамып кеткен заманында сол кездегі қойылымдармен таңғалдыру мүмкін емес балаларды қазір. Мен есімде осы Буратино деген спектакль болған кезде Кеңес Бақтаев деген ағамыз болатын. Иә, иә. Сол кісі кәдімгі әжептеуір жақсы келіп қалған кезінде Буратиноны ойнайтын. Залға қарай жүгіріп кетсе, бүкіл балашақ артынан жүгіріп кетіп қалатын бір жаққа қарай. Сондай спектакль болса, балалар жүгіріп кете ала ма артынан? Олардың көзқарасы басқа. Осы орайда Кеңес Бақтаев ағамыз Қыз Жібек фильмінде Шегенің ариясын орындаған. Әнін орындады ғой, дауысы ғажап. Енді сол мынау жаңағы қазіргі техниканы мүмкін театрға кіргізу керек қой, қызықтыру үшін балаларды. Негізі бұрын бала кезден тәрбиелейтін еді ғой операға. Енді қараңызшы, шетелге жиі шығасыз, гастрольдік сапарлар болады, тамаша шақыруларға ие болған жанның бірісіз. Жалпы шетелдіктер қазақ операсын қалай қабылдайды? Әрине, олар енді таңсық дүние деп қабылдауы мүмкін, себебі біздің операның әуені, үні бөлек. Ал дүниежүзілік қойылымдарда аты шулы операны қойған кезде олардың қабылдауы қандай?
Абайда барып жатырмыз ғой, қазір көбінесе. Кеңес өкіметі кезінде Біржан Сараны сұраған екен итальяндықтар. Енді ол кезде біз Москва арқылы өтетін едік қой. Ол кезде өтпей қалды Біржан Сара операсы. Жаңа сіз айтқандай, олар бірінші кезде экзотика деп қарайды. Бірақ біздің опералар сондай дүниежүзілік не аренада тұралады деп айта алмаймын. Себебі мен ол музыка жағын біздің кем деп айтпаймын. Керемет, мысалға, орыстардың операларының өзі ол жақта онша сұранысқа емес Европада, мысалға. Ол өте бір-екі жаңағы Чайковскийдің «Пиковая дамасы» мен «Онегин» болуы мүмкін, а бірақ онша үлкен сұраныс жоқ. Олар өздерінікін жарнамалайды. Неше ғасырдан бері келе жатқан аренада солардікі тұр. Ол түсінікті, себебі опера өнері оларда әлде ғайда біраз ғасырлар бұрын қалыптасқан ғой. Сосын жалпы көрерменнің мәдениеті сұранысы қалыптасқан. Бірнеше жыл бұрын, бір жыл бұрын мысалы билеттері таратылады, оны сатып алады, оның қаржысы да аз емес, бір билетінің өзі 1000 евроға дейін баратын орындар бар. Біздің операмыз сәл кешігіп дамып жатыр ғой енді. Дегенмен үлкен ұмтылыс баршылық. Гүлзат, табиғат адамға дауысты береді. Дауыс арқылы түрлі техниканы меңгеріп, пәсеңдеу дауыстың өзін ұлғайтып, шыңына жеткіздіртіп шығаруға болады. Бірақ бір өзгермейтін нәрсе әрине ол тембр, дауыстың бояуы. Осы орайда қай жағы құндырақ деп ойлайсыз? Мен өз басым сізге айтайын. Әншілерді тыңдаған кездегі мен бірінші тыңдайтын дауысының тембрі. Одан кейінгі мектебі, техникасы. А бірақ енді шетелде қаз айтады, мысалға, сен дауысың ондай керемет болмаса да, тембрі техникалық жағынан бәрін солардың орындап тұрсаңыз, сіз солист бола аласыз. Кезінде Күләш Байсейітова апамыз сол кезеңдегі операны орындады ғой енді. Дегенмен қазақтың жадында Күләштің дауысы қазақи, халыққа жақын бір халықтық үн болып қалды. Кейіннен шыққан әрине біздің профессионал әншілеріміз бар. Соның ішінде енді ең алдымен шыққандардың бірі болар. Ол мысалы Роза Жаманова апаларымыз, Шабал Бейсекова апамыз, Күләш апамызбен қатар сәл кейінірек шықса да, мысалы олардың даусының күші, орындаған партияларын айтатын болсақ, ол да бір жатқан үлкен керемет бір тарих. Осы орайда өзіңіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Мынау енді өтіп кеткен апаларымыздың жолы ғой. Бүгінгі күні сіз қандай үн қосар едіңіз? Енді Күләш апаларымыз енді ол бірінші қарлығаштар ғой енді. Оның үстіне менің бір құрбымның анасы тірі 96-да. Сол кісі Күләш апамның дауысын өз құлағымен естіген кісі. Сол кісіден сұрамаймын ба, несімен ерекше? Қазіргі мынау таспадағы дауысын естісең, сондай ел құлақ болатындай дауыс емес қой, былай қарасаңыз. Сонда айтады, оны тірідей тыңдау керек қасында дейді. Кәдімгі жаңағы бала күлгендегі дауысы бар ғой, кәдімгі сыңғырлайтын. Сол Күләш апамның дауысы сондай екен. Осыдан 20-30 жыл бұрын опера әншілері, енді Абрасовадан бастап, егер де қарайтын болсақ, Мансерат Кабалье өте бір жаңағындай салмақты, сахнадан нық тұратындай, жаңағы кәдімгідей аяғынан бір тамыр пайда болып, сахнаға өсіп кететін дейді. Иә, бүкіл күшті операның күшін көтеріп алатындай, ол дауысқа қандай мысалы салмақ түседі. 2 сағат бойы, 2.5 сағат бойы кей кездері бір операны айту үшін. Әрине, ол кездегі біздің әншілеріміз мосқалдау болды. Бірақ осындай пікір бар ғой, жалпы опера әншілерінің бойында дегенмен салмақ болу керек. Салмақ болмаса дауыстың күші де болмайды деген түсінік бар. Табиғат берген бойыңыздағы дене бітіміңіздегі бір нық тұратындай ерекше қасиет бар сияқты. Сондықтан болар бәлкім дауысыңыздың жаңағы күшінің бар екендігі. Осыған сіз келісесіз бе, жоқ па? Бұл жайлы көп өте пікір бар ма? Пікірлер көп енді. Бірақ негізі біздің айтатын
партияларымыз, мысалы, рольдеріміз, ол женгіл емес, кәдімгі драмалық е. Оны, мысалы, жаңағы менің Чиосан операм, 3 сағат 10 минут жүрсе, соның таза орындайтын 2 сағатқа жуық менің айтатын партиям. Оны сіз жай концерттерден біздің жаңағы талап ететін нәрселер бар ғой, сен белің қылдай болып тұруың керек деген сияқты әңгіме. Белің қылдай болып тұр, оны айта алмайсыз енді. Әрине. Штангиске сіз жаңағы мына штанга 300 кг көтеру үшін қылдай болып тұрыңыз деп айта алмайсыз ғой. Ол үшін де мысалға күш керек. Енді табиғаттың жаратылған осы. Осы денеге дауыс береді. Мәселе салмақта емес, мәселе сол салмақ арқылы келетін күште болып тұр ғой. Жоқ, ол қазақтың дауыстары өзі негіз кең болғанғы жеріміз сияқты. Қоғыз көш, жерге дауыс жететін мысаға, Біржан Салдардың дауыстары, Біржан Сары операсында жаңағы бірінші шығатын ариясын, со Біржанның әні ғой. Төлебай ағамыз мысаға Біржанның әндерін түгел алған сол операға. Сіздің әріптестеріңіз өзіңізді кей кездері дайындықсыз сахнаға шыға алатын опера әншісі ретінде бағалап жатады. Осы қаншалықты шындық? Оған не себеп деп ойлайсыз? Әлде күнделікті машықтанғандықтан үнемі сіз дайын жүресіз бе? Дайындық болу керек. Күнделікті дайындық. Мен есімде осы Анкара қаласына мен Аиданы бір жылда неше мәрте бір айтып келетін. Сонда біз оркестрмен репетиция ұстау болмаса жаңдағы партнерімді көру деген жоқ бізде. Таңертең ұшып келем, кешке спектакльді айтамын, репетициясыз. Кешке қарай көремін партнерімді, Радамайсты, Амнаристы. Танысамыз гримеркада, олды кешке спектакль айтамыз, таңертең қайттан ұшып кететін Алматыға. Ол сол үлкен еңбектің дайындықтың арқасы. Әрине. Ол өнерді өте сүйу керек. Кәдімгі жан тәніңмен кейде болады, ол семья бар екен, балашаға бар екен, ұмытып кететін кездер. Өнердегі біздің қыздарымыздың тағдыры, жолы, кей кездері оңай болмай жатады. Себебі сахна мен отбасының арасында екеуіне де үлгеру, екеуін де қатар ұстау оңайға түспей жатады. Енді осы орайда сіздің өміріңіз қалай өтті осы екі ортада? Енді мен үлкен әнші болмай тұрғанда күйеуге шықтым, 19-20 жасымда сөзі болатын. Енді менің осындай дәрежеге жеткенім, осы менің отбасымның сақталып қалуы жолдасымның арқасы деп ойлаймын. Өте есті, кең пейілді азамат болу керек. Өнерді түсінетін, өнерді сыйлай білетін. Қазақтың жаңағы айтады ғой, мен осы сияған үйленген кезімде мұғалімнің сөзі әлі есімде дейді. Алқаңда ұстай біл. Бұндай қыздар миллионда біреу кездеседі деп айтқан. Сол сөз құлағымда қалыпты сіздің ұстазыңыздың деп маған айтады. Содан кейін мен күйеуге шыққаннан кейін оқыдым ғой консерваторияны. Бақандай 7 жыл оқыдым. Содан кейін барып театрға келдім. Мен гастрольге кетіп бара жатырмын. Қанша уақытта кетіп бара жатырмын. Оның мен осы тәмпіш деп қашан келесің деген сөзі жоқ. Мен бір айға кеттім, бір айға кетемін. Менің жұмысымның өте ауыр екенін біледі. Оның үстіне біз оңтүстіктің тәрбиесі, нағашы әжем тәрбиеледі бізді. Кәдімгі ер адам сенің кәдімгі пірің болу керек деп. Ер адам отырмай тамақ жемейтін біз кішкене күнімізде. Ер адамның жейдесі жатса, жейдесінің жағасын баспаңдар деп айтатын. Сол тәрбие шығар. Соның арқасында 35 жыл отбасын біргеміз екеміз. Немерелеріміз бар, Аллаға шүкір. Қандай тамаша. Енді гастрольдік сапарда жиі жүрдіңіз ғой. Сол кездегі болған қызықты уақиғалар бар ма? Жалпы үлкен апаларымыздан үйренген сәттеріңіз де жоқ емес шығар? Сол бір өкініштісі, театрға мен келген кезде үлкен апаларымыз қалмады. Менің өзі театрға келгендегі жаңағы Чиосан партиясына қадам жасауыма Роза Жаманова апам көмектесті. Кішкене бір-екі жыл жүргеннен кейін ол кісі пенсияға кетіп театрдан кетіп қалды. Байғали Досымжанов ағамызды көріп үлгердіңіз бе? Көрдім. Мен ол кезде хорда істейтінмін, бір-екі жыл хорда істегенім бар. Қандай керемет адам. Керемет кісі болатын. Ондай кісілер көп болса,
біздің өнеріміз өлмеседі. Бүгінгі күні өзіңіз мына партияны айту, дауыстың ырғағы, дауыстың күші, диез бемольдің барлығын дұрыс жеткізу ол енді түсінікті нәрсе. Дегенмен осы орайда үлкен актерлық қабілеттілікті керек қой сахнада. Әрине. Тартымдылық керек. Әрине. Жалпы, көрерменді өзіңе тарту үшін сұлулық бір жағы, бірақ мына табиғи тартымдылық болмаса, оны қолдан жасай алмайсыз. Әрине. Ал актерлік шеберлікті қалай меңгердіңіз? Осы жағы сізде басым ба? Жоқ, ең алдымен музыкалық партияны, арияны айтып шығу. Алдыңызда басты мақсат болып тұрам. Ой, керемет сұрақ. Мен бір әңгіме айта кетейін. Томирис операсына Тұңғышбай аға мен Дария жеңгем шақырдым. Алдында мен томиристі қалай осы сомдасам екен деп Дария жеңешемден кішкене кеңес алғаным бар. Қалай жүреді ол, қалай тұрады. Себебі мен көп гастрольде болдым да, келіп кетіп жүріп, онша кіре алмадым образына томиристің. Сөйтіп томирис біткеннен кейін Тұңғышбай ағамның айтқан маған үлкен комплименті: «Гүлзат, сен әнші болмасаң, керемет актриса болар едің» деді. Ол үлкен баға мен үшін. Біз енді опера әншісі болған мен сахнада ойнаймыз ғой. Әрине. Актерлығың болмаса, жартылай жұмыс деп ойлаймын оны. Флория Тоска деген опера бар. Актриса болмасаң ол жерде, ол құр даусыңмен сен түк те істей алмайсың. Абай, Қыз Жібек, Біржан Сара операсында басты рөлдерді сомдадыңыз. Турандот ханшайымды ойнадыңыз. Жалпы Турандот деген қылықты бейнелердің бірі. Ол Турандот Әуезов театрында ол сол жаңа қылықты. А біздің операда Турандот ол баскесер. Кәдімгі Ерке Тотай айтқан істететін қаныпезер Турандот. Келген жаңағы жан жақтан келмей ме енді соны алу үшін ханзадалар. Сол өзінің қойған үш сұрағына жауап бермесе, сол жерде басын алдырып тастайтын Турандот ол. Бұл Турандотты айту үшін дауыстың ерекшелігі басқалай болу керек. Қырып жоям деген сондай. А мен өзім Турандот операсы қойылып отырған кезде 10 жылдан асып кетті ғой. Мен өзімді лирикалық чиосанды айтатын, жаңағы Богема операсындағы Мимиді айтатын сондай лирикалық әншімін деп ойлайтын. Бір күн театрға келсем, мен Турандотты жазып қойыпты. А ол Турандоттың қасында Лиу деген қыз бар. Мен соны айтам деген өзім арманым бар. Әлі күнге дейін сол арманым. Сол Лиуды орындау. Сол Турандотты сен айтпасаң кім айтады деп маған қойды емес пе? Амалдың жоқтығынан жұмыс болғаннан кейін жаттап айтпаймын мен сол Турандотты. Бүкіл дүниежүзін араладым сол Турандот операсымен. Қараңызшы, мына әлгі қазақшылап айтқанда оң жамбасыңызға келген рольдің бірі. Медея үшін әлем бойынша үлкен бір байқау жарияланды. Соның ішінен сізді таңдап алды. Бұл қазақ үшін өте бір үлкен мақтанатын дүние деп есептеймін. Және медеяны әртүрлі қойылымда орындадыңыз. Оның бір қойылымы, мысалы, заманауи тұрғыда болды, екіншісі классикалық үлгіде. Қиын болды ма, жоқ па? Несімен қызықты болды? Ол медея операсы негізі сюжеті қиын оғының. Мысалы, өзінің махаббат үшін ер адам соған көз ғырын салмай кеткендіктен ол екі баласын өлтіріп тастайды, ол медея. Сол сюжеті қиын. Кезінде Фарида Шарипова апамыз Әуезов театрында ойнаған еді. Өте жақсы сомдады режиссер Александр Пашков деген. Медея сонысымен қиын. Рөлге дайындалған кезде, әрине, түсінікті дайындық үстінде адам сол рөлге еніп, алдымен жаңағы қара жұмысты жасайды ғой, сөзін жаттайды, музыкалық өзінің негізгі әуенін ретке келтіріп, соны бойына сіңіреді. Кейіннен ақырын-ақырын өзі бір толыға бастайды ғой. Сол сөйтіп толысқан кезде, иә. Бірінің үстіне бірі қат-қабат ақырын келеді ғой. Рөлге енген кезде дайындық үстінде бір басқа, кейіннен үйге келгеннен кейін тіршілік бір бөлек болады. Түйсік деген, түпкі сана деген дүниелер бар ғой. Соның барлығы жаңғырып, ойда ұйықтап жатып та кей кездері рөлді қайталап, я болмаса белгілі бір музыкалық әуенді, сол клавир бойынша келіп жатқан партияңызды қайталаған кездер болған шығар? Енді оның бәрі өтті ғой.
бір күн осы Ертарғын операсындағы Ақжүністі дайындап жатырмын. Сонымен жолдасым бір нәрсе, мен өзім ішімнен қайталап тұрмын ба, бір нәрсе қып тұрған шығармын. Сонымен Гузат, мына жер қандай, мына жер қандай дегенде, бар шығар деген ғой осылай. Сол бісмілла деп шошқан ғой, саған не болды деп. Ақжүніс енді ханның қызы, образда тұрған болым керек қой. Сонымен кешіріңіз ағатай деп құтылды ғой. Шәкіртсіз ұстаз тұл деп бекер айтпайды ғой. Ұстаздың да ұстазы болады. Үлкен бір жанашырлық танытатын, өзіңнің әкеңдей, я анаңдай болатын жандар болады. Өмір жолында үлкен бір бағыт көрсететін. Сіздің ұстазыңыз қандай адам болды? Кімдер олар? Және өзіңіздің бүгінгі күні шәкірттеріңіз бар ма? Менің ұстазларым өте керемет адамдар болды. Бірінші ұстазым біздің театрдың әншісі болатын, орыс кісі, Евгения Ивановна Духанина деген. Қазір ол кісі қайтыс болып кетті, Москваға кетіп. Кәдімгі анамыздай болды. Үйіне апарып, тамақ беріп бізге. Осы мейірімді болатын өте. Одан кейінгі ұстазым консерваторияда Роза Әдікенқызы Смаилова деген апайым қазір. Әлінгі дейін сабақ береді, екеміз бірге жұмыс істейміз, қасында отырып, ақыл сұрап отырамын. Сон театрда ұстаздарым болды, Роза Жаманова. Сон керемет әнші Рахима Төлегенқызы Жұбаторова. Байғали ағамыз мысалы ұстаз болды, сахнада жүрген. Қандай лирикалық тенор, үні қандай? Ерекше айтатыным менің дирижер, әкемдей болған кісі Ренат Салаватов деген кісі. Сол кісіге мен кәдімгі тағзым етем. Ол менің осы әнші болып қалыптасуыма көп еңбек сіңірді. Қазір ол Қазан театрының бас дирижері, Мариинский театрда да дирижер ол кісі. Өзімде ұстазбын қазір. Оқушыларым бар. Кеше гран-при алып келді қызым. Бішкекте романсияда деген кәдімгі халықаралық конкурс болды. Тағы бір шәкіртім театрға әнші болып өтті. Мен енді көп уақыт ұстаз болып жүрген жоқпын, осы 5-6 жылдың шамасы. Кей кездері опера әншілері эстрада жұлдыздарының қатысуымен өтіп жататын концерттер бар. Опера театрында жұмыс істейтін әнші үшін осы қаншалықты дұрыс? Қосылып айтқаны ма? Иә, сондай концерттерде шығып айтқаны. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Жалпы енді әйтеуір концертке қатысқаны дұрыс болар, бірақ олардың бір алып жүретін жүгі, миссиясы бөлек сияқты болып тұрады маған. Әлде менің пікірім дұрыс емес пе? Мен өз басым олай айтқан емеспін. Айтқым да келмейтін шығар. Әр нәрсенің өзінің өрісі болады деп ойлаймын. Енді қазіргі заманауи талапқа байланысты өзін өзі жарнамалауы мүмкін. Мысалы, мені қазақ білмеуі мүмкін. Мен өзім тыңдаушыларым бар мысалға да. Басқа жай шыққан әншілер біз жұлдыз болып кетіп жатыр қазір. Бірақ сізді әлемде таниды. Елдер осы бір жерге барғанда мен тани қоймады деген ол нәрсе мені қинамайды. Себебі ішкі дүнием, өзім жасап жатқан тірлігім, мен соған қанағаттанамын. Өнерпаз ретінде, опера әншісі ретінде мақсатыңызға жетіп тұрғандықтан бақытты сезінесіз. Әрине. Жасаған жұмысыңыздан ләззат аласыз. Ләззат аламын. Иә, Гүлзат, айналайын, көптен көп рахмет. Бүгін уақыт тауып біздің бағдарламамызға арнайы келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сәттілік сізге. Рахмет. Әлі де болса қазақтың керемет әншісі болып жұлдызыңыз жана берсін деген тілек айтқым келеді. Жан азығы жетілген қоғам ғана алға басады. Өнер көгіне самғайтын таланттарымыздың қанаты талмасын. Эфирде жүздескенше ағайын.